Оксана Фирсова 23 жылдан бері ерлермен қатар ішкі істер саласында абыройлы қызмет атқарып жүр. Төрт баланың анасы қоғаммен бесік тыныштығына қатар жауаптымын дейді. Ал полиция елдің бұл салаға келуіне анасының қызметі түрткі болған екен. Анамда кезінде осы жерде жұмыс істеген, ал әкем әскери қызметте болған. Мен анамның жұмысына келіп, оны көріп, мен де осы саланы таңдадым. Оксана Әл-Фараби аудандық полиция басқармасында жұмыс істейді. Бұл орында 102 номеріне келіп түскен қоңырауларға жауап беріп, тиісті жұмыстарды атқарады. Менің жұмысым келіп түскен қоңырауларға группаны жіберу. Олардың уақытылы барын, міндеттін атқаруын қадағалап отырамын. Оксана Фирсова Әл-Фараби аудандық полиция басқармасына күніне 200-ден астам қоңырау келіп түседі дейді. Азаматтардың құқығын қорғай жүріп, мейірімді ана болу погон таққан әйелдің өмірлік миссиясы. Лора Бабас, Тавран Абдиев, Абзал Турабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.